Астанада мектепке жол қайырымдылық акциясы өтті. Жаңа оқу жылы қарсаңда әлеуметтік қолдауға мұқтаж көп балалы отбасыларға, сондай-ақ жетім балалар мен ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларға мектепке керек құрал-жабдық берілді. Былтыр 216 балаға көмек көрсетілсе, бұл оның саны 300-ге жетті. Қайырымдылық шарасына Қазақстан халқы ассамблеясы ұйытқы болды. Мақсатымыз тек қана мектепке баратын балаға жаңағы қаламсап, я болмаса дәптер, тағы да фломастер беріп қана қою емес. Сонымен бірге оларға көңіл бөліп, бір жаңағы достықты, қайырымдылықты, сезімді, бүлдіршіндер өздеріне жанашитын, оларды ойлайтын мемлекет бар, осындай қоғамдық үйім бар екенін көрсеткіміз келеді.